Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Смузидің біздің ағзамызға пайдасы өте мол. Күнделікті смузи жасап ішудің нәтижесінде денсаулықты жақсартуға болады, өйткені оның құрамындағы жеміс-жидектер табиғи дәрумендері мен микроэлементтерін сақтап қалады. Дұрыс тамақтануды қалыптастырғыңыз келсе, күніне бір рет смузи жасап ішіп көріңіз деп айтқым келеді. Оның жасалуы оңай әрі тез. Диета ұстап жүрген адамдар болса, таңғы немесе кешкі асқа осылай смузи жасап ішіп көріңіздер. Достар, егер видео ұнаса, лайк қойыңыздар және достарыңызға таратыңыздар. Келесі видеода кездескенше!